Қырғыз еліндегі жағдай, ыстық көлдегі қазақстандық туристер үшін қаншалықты қауіпті? Туристік маусымның қызған шағында балқаштық кәсіпкерлер күтпеген жер дауына шырмалды. Әлеуметтік желіде бизнесін қыздырып, бірақ салық төлеуден жалтарғандар енді қара тізімге алынады. Елімізде оқулықтарды басып шығару жүйесі түбегейлі өзгеретін болды. Енді жолдың сапасын тұрғындардың өздері бағалайтын болады. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Жайлыбекұлы күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Қайырлы кеш. Күшті құрылымдар Алмазбек Атамбаевтың үйін тағы қоршай бастады. Қырғызстанның экс-басшысы тұратын Қойшы Таш ауылында тәртіп сақшылары мен Атамбаевтың жақтастары арасында текетірес жандана түскен көрінеді. Тәртіп сақшыларынан 200-ге жуық адам жиналса, қарсы тараптағылардың саны 400-ден асқан. Қарапайым жұрт милиция қызметкерлеріне жанғыш сұйықтықпен толтырылып тұтанған бөтелкелер лақтыруда. Ал арнайы жасақ болса, есту қабілетінен уақытша айырып, түтін шашатын гранаттар қолданған. Ал Қырғызстанның экс-президенті халқынан қолдау сұрап, жергілікті телеарна арқылы шұғыл мәлімдеме жасады. Алмазбек Атамбаев оған нақақтан нақақ жала жабылып жатқан айтуда. Сондай-ақ ол қолдау білдіріп, Қойташқа келген жақтастарына алғысын айтты. Оқиға неден басталып, қалайша өрбіді? Атамбаевтың қазіргі жағдайы қалай? Толығырақ келесі бейнематериалда. Қойташ ауылы кешкі сағат 8-дер шамасы. Қырғызстанның бұрынғы басшысы Алмазбек Атамбаев резиденциясының ауласында жақтастарымен кездесіп жатқан еді. Кенет атыс шабысының дауысы естіліп, экс-президенттің жақтастары мен арнайы жасақ қызметкерлерінің арасында шайқас басталды. Қырғызстан билігі бұрынғы президенттің үйіне басып кіріп, Алмазбек Атамбаевты қолға түсірмек болған. Алайда операция сәтсіз аяқталып, экс-президент бостандықта, ал арнайы жасақтың бірнеше қызметкері ашынған халықтың қолына түскен. Соңғы мәліметтер бойынша арнайы жасақтың 22 жастағы бір қызметкері көз жұмған, ал жалпы операция кезінде 41 адам жараланған екен. Олардың 15-і арнайы жасақ қызметкерлері. Ал түні ауа Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаев апрель телеарнасы арқылы ресми мәлімдеме жазады. Ол кешегі қолға түсіру операциясын заңсыз және конституцияға қайшы келетінін мәліметкен. Негізі бұл абдан ұят нәрсе. Мен ұшы ақырқайдың ішінде бір қанша жол айттым. Мен Батукаевтың іші ойынша қағаш түрінде тиішті сұралардың барына жауап берейін дедім. Керек болса есіктерге шығаралық. Сайттарға керек болса, андай болып өттегенінен, анда сыр өпілдік беріп, жаланған әмбеді үшін жасып берейін дедім. Анысыны мені таңғалдырып, қайғыртқаны, шу Батукаевтың ішінде ешқандай менің тарабыман коррупция жоқ. Аны Сооронбай Жээнбеков татнақа біреді, өзіне айтып берген, өзіне айтып берген. Даулы мәселеге қатысты Қырғыз елінің қазіргі президенті Сооронбай Жээнбеков те мәлімдеме жасады. Оның сөзінше Алмазбек Атамбаев күштік құрылымдарға қарсылық көрсетіп, тұтқындау кезінде қару қолданған. Ол конституциямызды тікелей бұзып отыр, дейді Қырғыз республикасының басшысы. Алмазбек Атамбаев Қырғыз республикасының конституциясы мен заңдарын өрескел бұзды. Тергеу шараларын заң аясында жүргізуге қарсылық танытты. Ал Қырғыз республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Орозбек Опонбаев болса, арнайы жасақ қызметкерлерінің қалайша тұтқындалып қалғанын түсіндіріп берді. Оның сөзінше арнайы жасақ ол жерге қарулы қақтығыс ашу үшін бармаған, тек үш мәрте ішкі істер министрлігінің шақыртуын елемеген экс-президентті тергеуге әкелмек болған. Қаруларында ұрыс патрондар емес, жай резинке оқтардың болғандығы да соның дәлелі. Сондықтан сарбаздар Атамбаев жақтастарының ашық шабуылына тойтарыс бере алмады, дейді қауіпсіздік комитетінің төрағасы. Әрбіріне тибегіле дейді.
Еске сала кетсек, 27 маусымда Кыргызстан парламент Алмазбек Атамбаевты дербес құқықтық мәртебесінен айырып тергеу алған болатын. Сонымен қатар елдің прокуратурасы Атамбаевтың қылмыстық топтар арасында танымал Азиз Батукаевтың босап шығуына қатысы бар деп сотқа куәгер ретінде шақыра бастаған. Алайда Атамбаев бұл айыптардың барлығын жоққа шығаруда. Алмазбек Атамбаевтың қызы Әлия Шагиева әкесінің ұсталмағанын айтуда. Ол инстаграмдағы парақшасында әкем ешқайда қашқан жоқ. Ешкім оны қамауға да алмады. Ол қазір қойташта деп жазады. Қазір Атамбаевтың жақтастары оның үйінің алдында кезекпен күзетке тұрып, экс-президентті қорғап отыр. Талғат Уәли, Атамекен бизнес арнасы. Арнайы жасақ ақыры Атамбаевты тұтқындат. Жаңа ғана белгілі болғандай, оны ұстауға 2000-ға жуық тәртіп сақшысы жұмылдырылған. Интерфакс агенттігінің хабарлауынша, экс-президент жағдайда ұшықтырмау үшін өз еркімен берілген. Ал оның жақтастары Алмазбек Атамбаев отырған көлікті жолдан өткізбей қарсылықтан туда. Қырғызстандағы саяси жағдай ыстық көлде демалатындардың санын азайтпайды. Турагенттіктің директоры Әлия Дүнсебаеваның айтуынша жылына 1 миллионға жуық қазақстандық көрші елдегі көлге саяхаттайды. Қырғызстандағы соңғы ұрыс-керіске қарамастан ыстық көлде демалатындарға қауіп төніп тұрған жоқ дейді ол. Аталмыш курорттық аймаққа көбінесе еліміздің оңтүстік өңірлерінің тұрғындары жиі барады. Басты себеп тиімді баға мен көлдің орналасқан жері. Бір адамға орта есеппен тәулігіне 6000 теңгеден шығады. Ал қатынайтын автобустар Алматыдан күнде жөнелтіліп отырады. Ну, я думаю, что подаваться панике совсем не нужно. Байбалан салудың еш қажеті жоқ. Қырғызстан туризмді дамыту арқылы ел экономикасын көтеріп отырғанын жақсы түсінеді. Сондықтан демалыс орындарында қауіпсіздікке үлкен мән береді. Соңғы болған оқиғадан ыстық көлге баратын туристерге уайымдаудың қажеті жоқ. Бізге берген мәлімет бойынша туристік аумақтарда бәрі тыныш. Қазақ-қырғыз шекарасында орналасқан өткізу пункттері де қалыпты жағдайда жұмыс істеуде. Бұл туралы Жамбыл облыстық кедендік бақылау департаментінің өкілдері мәлімдеді. Яғни өткізу пункттері көршілерге өтуге ниет білдірген азаматтарға ешқандай шектеу қойып жатқан жоқ. Алайда қырғыз тарапы елдегі жағдайға байланысты шекара бекеттерінде күзетті күшейтуге тапсырма берген. Дегенмен бұл барлық қызметтің штаттық режимде жұмыс істеуіне кедергі келтірмеуде. Бүгінде көліктердің кептелісте тұруы инфрақұрылыммен байланысты. Өйткені өткізу бекеттері 20-25 жыл бұрын салынған, сондықтан қазіргідей көлік легін жылдап қабылдай алмайды. Жалғастырамыз. Қарағанды облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Жандос Әбішев заңсыз кәсіпкерлікпен айналысқан мойындады. Қазіргі таңда экс-шенеунік және оның туған інісі Эльдар Әбішевке қатысты іс Қазыбек би аудандық сотының қарауына жіберілген. Жандос Әбішевке заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты деген айып тағылды. Ал оның інісі ірі көлемдегі алаяқтық фактісі бойынша заң қырына ілінді. Алғашқы сот отырысы 9 тамызға белгіленген. Қаперге салайын, мүгедек жандардың жүріп тұруына жеттеп саналған арбаларды сатып алу барысында Жандос Әбішев мемлекеттің 36 миллион теңгесін жымқырды деп ұсталған еді. Ол кембағалдарға арналған аппараттардың бағасын еселеп көрсетіп отырған. Айта кетейін, Жандос Әбішев соңғы 5 жылда Қарағанды облысы әкімінің орынбасары креслосында отырды, тіпті кеңесшісі қызметінде атқарған болатын. Ал Шымкентте үлескерлердің ақшасын рұқсатсыз жұмсаған құрылыс компаниясына айыппұл салынды. Заң бұзған ФЭБ Групп мекемесі 721.500 теңге көлемінде айыппақы төлейтін болды. Компания құрылысы аяқталмаған көкжайлау тұрғын үй кешенінің пәтерлерін сатып алу келісім шартын жасап, баспана алуға ниеттілердің ақшасын заңсыз пайдаланған. Аталған құқық бұзушылықты Шымкент қалалық прокуратурасы анықтаған. Осы орайда мамандар үлестік қатысу туралы шарт жасасудан бұрын құрылыс салушыда әкімдіктің тиісті рұқсатының барын тексеруді ескертеді. Немесе тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қорымен жасалған кепілдік беру жөніндегі шартты сұратуға жет.
құрылыс алушы Фэ-груп жекеменшігі шектелу серіктестігі азаматтармен құрылысы аяқталмаған көкжайлау тұрғын үй кешенінің пәтерлерін сатып алу туралы алдын ала шарттар жасасу арқылы олардың ақшаларын тұрғын үйдің құрылысына заңсыз тартқан. Сондықтан Қарата ауданы прокуратурасының талабы негізінде мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасы құрылыс салушыға қатысты кодекстің 320 бабы бірінші бөлігімен әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама жасалып, қалалық мамандандырылған әкімшілік сотының қаулысымен 721 500 теңге салып айыппұл салынған. Балқаш көлінің жағасындағы бірнеше демалыс үйінің иелері бизнестерінен айырылып қалуы мүмкін. Олардың көпшілігі сол маңда ондаған жыл елге етсе де, биыл олжалай мақтың тағы бір иесі пайда болған көрінеді. Жергілікті фермерлердің бірі кәсіпкерлерден тез арада жерді босатуды талап етіп отыр. Шиеленіскен жағдайдың анық қанығын біздің түсіру тобымыз анықтап келді. Туристік маусымның қызған шағында балқаштық кәсіпкерлер күтпеген жердауын ашырмалды. Айтуларынша, демалыс үйлеріне белгісіз адамдар келіп, ол жерлерді шығыл босатуды талап ете бастаған. Айтпегенде бәрін техникамен сүріп шығамыз деп қорқытыпты. Осы жақында 20-30 күні, 30-ші үйін күні жиппен бір жігіт келді. Жиппен түсті, сразу сіз... Мына жер менікі, мына қазір трактор алып келді, бәрісін істейтем. Міне сөзі сол. Белгілі композитор Еркеғали Рахмадиевтің жұбайы Клара Рахмадиева да осы түсініксіз даудың құрбаны болды. Балқаш жағасындағы мына шағын жер аумағын соны 90-шы жылдардың соңында оның күйеуіне мемлекет сыйлаған. Дәл сол жерде композитор Абылай хан операсын жазыпты. Ал жолдасы қайтыс болған соң Клара апай мұнда үш үй салып, туристік базаға айналдырған. Осы биыл аяғасынан бір адам келді. Аты кімдеді аты? Қанат дей, аты Қанат. Жұртон Черна ойдейді екен, аяғасына келді де, асай-пысай жоқ. Мына үйлеріңізді алып тастаңыз, апай деді. Не үшін? Бүйткенім жер менікі, сондықтан бұл үйе жерді тұруға болмайды. Менді, онда біз, мен алмасын не істейсің? Онда үкімет алады. Менді, оның ақысын кім төлейді? Үкімет төлейді. Сарқан ауданының әкімдігі де бұл түсініксіз жағдайдан хабардар. Алайда жеке бизнес иелерінің тартысына араласуға құқымыз жоқ деген позицияда отыр. Тіпті бір жер телімдері қалайша бірнеше адамның қолына өткендігін түсіндіруден де бас тартқан. Бұл жер қазіргі таңда Есмұрат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің иелігінде болғандықтан жергілікті атқарушы органдар Қазақстан Республикасының заңнамасында көзделген тәртіп бойынша мемлекеттің мұқтажына алу үшін жұмыстар жүргізіп жатыр. Балқаш көлі отандық және шетелдік туристердің сүйікті орындарының бірі. Жылына мұнда 80 мың адам келіп демалады. Сондықтан жердің әр шаршы метріне сұраныста бағада жоғары. Ал аталған тартыстың түпкі себебі мен шешімін енді сот анықтамақ. Оны заңсыз сатып жібергендер анықталса, жауапқа тартылады. Кәусір Айтбергенқызы, Али Ахмедиева, Айдар Хаджимуратов, Атамекен бизнес арнасы. Алакөлге лай су ағызған демалыс орнына 75 мың теңгеге айыппұл салынды. Алматы облысы бойынша экология департаментінен хабарланғандай, қазір экологиялық құжаттарды толық рәсімдегенше кәсіпорынның жұмысын тоқтату туралы сотқа іс қағаздар дайындалып жатыр. Естеріңізге сала кетейін, Алматы облысындағы Алакөлге құбыр арқылы лай су төгіліп жатқанын бұған дейін хабарлаған едік. Әлеуметтік желіге тараған видео халықтың наразылығын тудырды. Сараптама қорытындысына сай судағы хлоридтер көлемі 3,18 есе, магний 3,3, минералдар 3,2 және фторидтер тиісті мөлшерінен 3,16 есеге асып кеткендігі анықталған. Аталған құқық бұзушылық бойынша экологиялық кодексінің 51-ші және 69-ші статьяларымен осыған негізделіп Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу кодексінің 328-ші және 332-ші баптарыменен айыппұлдар салынды. Қазір енді осы экологиялық құжаттарды толық рәсімдегенше кәсіпорынның жұмысын тоқтату туралы сотқа құжаттар дайындалуда.
Енді қазақстандықтар жолдың сапасын өздері бағалайтын болады. Осы мақсатта арнайы мобильді қосымша әзірленіп, тестілеуден өткізілуде. Мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі парасаттылық департаментінің директоры мәлімдеді. Данияр Сабырбаевтың айтуынша, қосымшада өңірлік жолдармен қоса республикалық маңызы бар жолдар да бар. Осылайша белсенді азаматтар жолдың сапасына өз бағаларын бере алмақ. В сентябре мы запускаем систему. Алдағы 42 айынан бастап жолдарға азаматтық баға беру жүйесін іске қосамыз. Барлық ұялы телефонда акселератор бар. Ол сіздің жүрген қадамыңызды есептейді. Сол сияқты біздің қосымшада арнайы жолдың сапасын анықтайтын арнайы датчик бар. Сіз жолға шыққанда смартфонды көліктің панеліне қоясыз. Егер жол жақсы болса, телефоныңыз қозғалмайды. Ал жол тегіс емес, немесе шұңқыр болса, тиісінше телефоныңыз дірілдейді. Тас жол қаншалықты шұңқырға толы болса, тиісінше вибрация да жиі болады. Жалғастырамыз. Әлеуметтік желіде бизнесін қыздырып, бірақ салық төлеуден жалтарғандар енді қара тізімге алынады. Яғни үкімет 2020 жылдан бастап виртуалды сауда-саттық қоймасына ревизия жүргізбек. Бұл әсіресе Инстаграмға қатысты. Мұндағы аккаунттар шетінен бақылауға алынады. Қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұловтың айтуынша, әзірге әлеуметтік желідегі кәсіпкерлерге ерікті түрде онлайн тіркелуге ескерту жасалып жатыр. Өйткені елдегі бизнестің әлі 30% көлеңкеде жүр. Тақырыпты тілшіміз Құралай Пионер тарқатсын. Динара Бегалинова әлеуметтік желіні тұрақты пайдаланушы фолловер жастың бірі. Әрине, соның ішінде Инстаграмды. Бизнес аккаунттарға да көп тіркелген. Ұнатқан тауарына ара-тұра тапсырыста беріп тұрады. Сондықтан бой жеткен Инстаграмды алыс-беріске өте ыңғайлы, әрі таптырмайтын сауда платформасы деп есептейді. Инстаграм маған өте тиімді сауда платформасының бірі. Әдетте сөмке, аяқ киім тапсырыстарын жасаймын. Ең бірінші уақытты үнемдейді. Не алғың келеден көңілің не қалайды, Инстаграмда соның бәрі бар, бәрі де сатылады, үйіне жеткізіп береді. Динара сияқты Инстаграмда әлемде ресми тұрақты түрде 2 миллион фолловер пайдаланады екен. Дегенмен бизнес жүргізу мақсатында ашылған аккаунттар санында нақты есеп жоқ. Тіпті бақылау да мүмкін емес. Бірақ салық комитеті 2020 жылдан бастап бизнес үшін ашылған мұндай парақшаларға шетінен ревизия жүргізбекші. Инстаграм, который продает. Инстаграмдағы ішкі тауар тек виртуалды қойма арқылы сатылуы тиіс, яғни онлайн жүйеге тіркелген болуы тиіс. Келер жылдан бастап оған тіркелген аккаунттар ғана сауда жасауға құқылы болады. Біз әзірге ескерту ғана жасап келдік, енді бәрі қатаңдатылады. Қазір салық комитеті виртуалды қоймаға шамамен 226 санат бойынша тауар тіркеуін жасаған. Бірінші қазанда оның қатары 235-ке дейін жеткізілуі тиіс. Виртуальный склад – это машины, скажем так, да. Қазір виртуалды қоймада көлік, темекі сияқты тауарлар тұр. Бірінші қазаннан бастап қатарға тоназытқыш бастаған тұрмыстық техникалар кіргізіледі. Яғни онлайн сауда жүргізушілер барлық тауарын ресми тіркемесе, салықшылардың қаһарына ұшырауы мүмкін екенін түсінуі тиіс. Кассалық аппараты, шот фактурасы да болуы міндетті. Қаржы министрлігі осылайша көлеңкелі кәсіптің бір бөлігін азайтуға үмітті. Өйткені Инстаграм платформасында тіркелмеген тауарды алып сатып жатқан аккаунттар қатары өте көп. Қазір елдегі жалпы кәсіптің 30% әлі жасырын форматта жүргізіліп жатыр. Оның есебінен үкімет 800 миллиард теңгеге дейін бюджетке түсім жасауға ниетті. Айтпақшы, осы әлеуметтік желіде амбассадор болып жүргендердің де басына қара бұлт үйірілуі мүмкін. Ашық алаңда тауар жарнамалап, қосымша ақша табушылар салыққа келгенде сараңдық танытады. Құралай Пионер, Виктор Джигирс, Атамекен, Бизнес арнасы. Еуразиялық экономикалық одақ аймағында 100 мың доллардан артық ақша алып жүруге болмайтыны қалай? 6 айдан кейін күшіне енетін шешімнің сыры неде? Еуразиялық экономикалық комиссияның өкілдері бұны өздерінше түсіндірді. Айтуларынша, бұл жаңашылдық қылмыстық жолмен келген табысты заңдастыруға қарсы әрекет екен. Сондай-ақ терроризмді қаржыландыруға да жол бермеу үшін қабылданып отыр, дейді жауаптылар. Егер азамат кедендік декларацияда қыруар ақшаның қайдан келгенін көрсетпесе, онда бұл құжат тіркеуге алынбайды. Биыл 5,5 мың нұрсұлтандық отбасы атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізді. Ал 1 сәуірден бастап бұл төлем тағайындалатын жанұялар тізімі кеңейтілді. Әрі көмектің көлемі де артты. Оған кімдер ілікті? Келесі материалымызда осы жайында болмақ.
2018 жылы 931 елордалық отбасы елбасы тағайындаған атаулы әлеуметтік көмек алды. Ал биылғы сәуірден оған тек көп балалар ғана емес. Жан басына шаққанда табысы 23351 теңгеден аспайтын барлық жанұялар үміттене алады. Оның үстіне 18 жасқа дейінгі балаларға төленетін қаражат 21571 мыңнан 23000 теңгеге дейін өсті. Бірінші, екінші топ мүгедек кісілері, жалғыз басты аналар кіреді, және еңбекке қабілетсіз кісілер кіреді. Ал шартты түріне осы еңбекке қабілетті азаматы бар отбасында, егер жұмыссыз болса, белсенді шараға қатыстыра отыра, 12 айға тағайындаймыз. Мамандардың сөзінше, атаулы көмекке өтініш берген табысы төмен азаматтар шамамен 10 күннің ішінде жауап алады. Оны рәсімдеу үшін барлық жанұя мүшелерінің жеке құжаттары қажет. Сондай-ақ уақытша болса да, Нұр-Сұлтанда тіркеуде тұрулары міндетті. Көсірайып берген қызы, Атамекен бизнес арнасы. 1 миллионнан астам қазақстандықтың кепілсіз тұтынушылық несиелері бойынша айыппұлы мен өсімпұлы кешірілді. Ұлттық банктегі қаржы ұйымдарының әдіснамасы және реттеу департаментінің директоры Дәурен Сәлімбаев осылай деді. Азайтуға жататын борыш жүктемесінің жалпы сомасы 30 миллиард теңге көлемінде. Оның 30%-ын, яғни 10 миллиард теңгесін Ұлттық банк өтесе, қалғаны екінші деңгейлі банктердің есебінен жабылған. Бұған дейін қаржы министрі Әлихан Смаилов 5 миллион қазақстандықтың кредиттік өсімпұлы кешіріледі, олардың мөлшері 48 миллиард теңгеге жуық деген болатын. Ал Ұлттық банк өкілі болса, алдағы уақытта 90 күннен асып кеткен қарыздарға өсімпұлдар мен айыппұлдар қосуға тыйым салынатынын тағы бір еске салып өтті. Бұл бағыт бойынша екінші деңгейлі банктер мен қаржы ұйымдары өсімпұлдарды кешірді. Енді банк қауымдастығы қарыз жүктемесінің коэффициентін есептеу тәсілдерін өзгерту мәселелерін талқылаудамыз. Қарыз жүктемесін шектейтін тұрақты механизм бар. Ол ай сайынғы несие төлеміне табыстың 50%-ын ғана жұмсауға рұқсат береді. Тағы бір бағытты айтсақ, 500 мыңнан астам әлеуметтік тұрмысы төмен азаматтардың несиелері тамыз айының соңына дейін өтелмек. Әрине, бүкіл қарыз емес, биылғы бірінші маусымдағы жағдай бойынша берешегі 3 миллион теңгеден аспауы керек. Сол кезде мемлекет бір адамның 300 мың теңге мөлшеріндегі кредитін жауап береді. Бұл бағыт бойынша қазақстандықтардың қарыз сомасы 100 миллиард теңгені құрап отыр. Борыш толықтай республикалық бюджет есебінен өтеледі. Ал екінші деңгейлі банктерге мемлекеттік облигацияларды сатып алуға рұқсат берілді. Олардың барлығы да Қазақстан үкіметінің кепілдендірілген эмиссиялық мәртебесі бар бағалы қағаздары болуы тиіс. Қаулы 9 шілдеде шығарылған. Құжатқа қарағанда Ұлттық банктің нөмірі 234 ұйғарымы 28 маусымында енгізіліп, Әділет министрлігінде ресми тіркелген. Бұған дейін Ұлттық банк пен Қаржы министрлігі Қазақстан облигацияларын JP Morgan индексіне де енгізу туралы келіссөздерді бастағаны мәлім. Дегенмен халықаралық банк бірқатар талаптарды қойған, оны жүзеге асыру процесі бір жылға дейін созылмақ. Сондықтан эмиссиялардың шығару мерзімі нақты белгіленген жоқ. Қазір қаржы министрлігі құнды қағаздардың өтімділігін арттыру жұмысына кіріскен. Ал Ұлттық банктің түсініктемесіне сәйкес, үкіметтің кепілдендірілген облигацияларын шетелдік инвесторларда сатып алуы ықтимал. Егер мұнай бағасы 30 долларға дейін құлдыраса, бюджет шығыстары қайта құрылымдалады. Бірақ үкімет қаралтын нарығын бағалаушылар жағдайда мұншалықты қиындата қоймас деген ниетте. Десе де қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұлов қауіптің барын жасырмайды. Ведомство өкілі әзірге бюджеттің 2019-2021 жылдарға мұнай бағасын барреліне минималды көрсеткішпен 45 доллармен, ал валюталық бағамды 370 теңгемен бекіткенін айтады. Еске салсам, 2 тамызда АҚШ Ресейге санкцияның екінші легін жариялап, құжаттың 19 тамызда күшіне енетіндігін мәлімдеген. Сондай-ақ Қытайдан кіргізілетін импортқа да салықты 10%-ға көтерген. Соның салдарынан әлемдік мұнай нарығында баға күрт түсті. При каждом сценарии выстраиваются разные виды. Егер мұндай жағдай тіркелсе, онда әрине біздің әрекеттеріміз бюджетті өзгертуге дейін барады. Мұнай бағасының күрт төмендеуі бұл ең алдымен ұлттық қордың түсіміне және бюджетке тікелей әсер етеді. Доллар бағамы бір жыл ішінде көтеріп, қайта төмендей алады. Сондықтан бюджет орта есеппен 370 теңгемен бекітілді. Бірақ соңғы нүктесі әлі қойылған жоқ. Үкімет шешімі 15 тамызда шығады. Сол кезде бюджет параметрлері анық белгілі болады.
Айта кетейін, мұнай бағасы 2 тамыздан бері 1-6 долларға арзандаған. Яғни барреліне 62 доллар 2 центті ұстап тұрған. Бірақ содан бері құлдырауы 5%-ға теңескен. Лондон биржасындағы бүгінгі саудада Brent маркасы 4,18%-ға төмендеп 56 долларды көрсетсе, WTI 4,185%-ке түсіп 51 доллармен сатылды. Соңғы рет мұндай төмен көрсеткіш қаңтар айында тіркелген. Ұлттық валютаның бүгінгі бағамы ұлттық банктің бекітуімен 1 доллар 387 теңге 45 тиынмен сатылымды аяқтады. Кешегі алыс-беріспен салыстырғанда 0,5%-ға қымбаттаған. Тікелей эфирде басты жаңалықтар, біз жалғастырамыз. И заңнама қосымшасы кәсіпкерлердің құқығын қорғауға мүмкіндік туғызбақ. Бұл жайында Әділет министрлігіндегілер хабарлады. Сөздерінше қосымша мемлекеттік органдармен қатар Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының назарына ұсынылған. Әзірге ақпараттық порталға тек мемлекеттік қызметшілер кіре алады. Мұнда дайындалып жатқан заңнамалық өзгертулер мен толықтырулардың электронды нұсқасы қарастырылған. Сервистік бағдарламаға бюджеттен жылына 35 миллион теңге, алдағы 3 жылға 105 миллион теңге бөлінеді. Жоба 2021 жылы толықта енгізіліп бітеді. Осы аралықта оған деген қызығушылық артып, жұмысы нәтиже беріп жатса, мобильді қосымшасы да шығуы мүмкін. Национальная палата предпринимателей Атамекен является... Аталмыш жүйеде дайындалып жатқан заңнамалық өзгертулер мен толықтырулар мемлекеттік органдар мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының аккредиттелген бизнес нысандардың назарына ұсынылады. Олар өз кезегінде заң жобаларына қатысты кәсіпкерлерге ыңғайлы ұсыныстар мен ескертулер жасау мүмкіндігіне ие болады. Елімізде оқулықтарды басып шығару жүйесі түбегейлі өзгереді. Мұндай мәлімдемені білім және ғылым министрі жасады. Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, кітап авторлары мен оларды тексеретін сарапшылардың кәсіби деңгейі төмен. Сондықтан оқу құралын шығару барысының барлық кезеңдерінде мәселелер көп. Осы орайда ведомство бұл жүйеге өзгерістер енгізбек. Бірінші кезекте сарапшылар мен авторларды оқыту курстары іске қосылады. Тиісті сертификат алған мамандардан жыл сайын жасырын тексерушілер тобы құрылатын болады. Сондай-ақ министрдің пікірінше сарапшыларға қысым көрсетіп, теріс әсер келтіретіндер жоқ емес. Осыған байланысты кітап пен оның авторы шифрланып көрсетілетін электронды платформа жасалады. Демек енді тексерушілер соқыр рецензиялау жасайтын болады. Мы должны согласиться с тем, что... Жыл сайын оқулықтарын сапасы туралы айтып келеміз. Оған қатысты шағымдардың барлығы орынды екенін мойындауымыз керек. Шында, қателер мен мәселелер көп. Біреулер оны баспада теруде кеткен қате, техникалық ақаулар деп атайды. Бірақ мұндай сылтаулар қоғамға керек емес. Біз оқулықтар дайындағандықтан жұмыс сапасы мен тиімділігін сақтауымыз міндет.